Всем привет, с вами я, Зейк Умбет. Бүгін біздің 9-шы күніміз Олимтрейдте. Новостер не естіген шығарсыздар, естімеген шығарсыздар. Мен тұрып жатқан жақта қазір кішкене проблемалар болып жатыр. Табиғи жағдайлар, табиғи құбылыс, су тасып дегенде бір нәрсе көрсетіп болып жатыр. YouTube-тан видеодан қарасаңыздар болады. Соған байланысты бізде қазір су жоқ, газ жоқ и свет жоқ. Бірақ свет кішкене қосылып, кейде өшеді, кейде қосылып, кейде өшеді. Бұл непонятно болып жатыр. Соңға болмастан мен ноутбукпен дұрыс жасай алмадым. Себебі свет өшеді, бірақ свет қосылады. Байтықында телефонмен ставкаларын тіктім. Бірақ бір ставка тіккен жоқпын, үш ставка тіктім. Соны қысқаша көрсетіп жіберем сізге қалай болды. Так, 9-шы күніміз, бірінші ставка. Бірінші ставка Британия доллар. Оны графикті қарап отырсаңыздар, мен төмен қарай 1 минутқа тіктім. Былай айтқанда пушка болды, плюсқа кірді. Не себеп төмен тіктім десеңіздер, қазір мысалы алдыңғы осы список, алдыңғы графикада төмен түскен қатты. Одан кейін кішкене коррекция болған. Бір 4 минуттай ма 5 минут коррекция болған. Одан кейін қайтып төмен түсті. Сол төмен түскен кезде, ана жерде кішкене коррекция бола ма деп ойладым, бірақ болмай, төмен түскен кезде мен төмен қарай қойдым 1 минутқа. Сделкамыз өтті. Одан кейін екінші сделка. Екінші сделка бізде кірген жоқ. Тойдарға жоғары кетіп қалды. Не себепті бұл жерде мен төмен қойдым, бұл жерде кіріспесем 3 минутқа төмен қойдым. Қараңыздар, бұған дейін алдыңғы графикте қарап отырсаңыздар, мынау жерде тоже төмен түскен, мына жерде тағы төмен түскен, пик болып, мына жерде пик болып төмен түскен, бірақ мына жерде кішкене коррекция болып қалды. Бұл жерде мен заңым өткен жоқ, былай айтқанда минус дей салайық, бұл жерде жоғары кетіп қалды, пробитие болды. Одан кейін үшінші сделкам. Бұл жерде уже мен 50 рубльге тіктім, алдыңғы неде минустар өте болу үшін. Бұл жерде тоже көрдім, былай пик болған, көтерілген пик болып түскен, үшіге түскен өрдімен. И төртіншісінде міне тоже қат пик болып көтерілген кезде, тоже 1 минутқа тікпей қойдым, кішкене сырақа өтсетіп. А жоқ, тоже 1 минутқа тіктім ау деймін, тоже. Не помню тоже, қанша минут тіккенім. Да, яқты, либо 2 минут, либо 3 минут. Тіктім, бұл жерде кішкене ойладым, кірмей ма деп, себебі жоғары көтеріпті, қайтып төмен түскен кезде менде плюс болды. Сөйтіп менде бүгін 2 плюс 1 минус болды, даже минус болып толды деп айту қиын, себебі менде продажа жасап жүрдім просто. Қазір сізге Олимтрейд несімен көрсетемін. Так, мына жерде жақсы график көрдім қазір, егер ішті что. Прямо сіздердің алдарыңызда бір залқа тіктіп жүрмін. Так. Так. Неге төмен тіктіңіз? Неге жоғары тіктіңіз? Көңіл көріп тұрғандай. Жақсы тренд болып жатыр. Сөйтіп сіздердің алдарыңызда міне прямо тоса тіктіп жүрмін. Все, 5 минут кетті. Так, бұл менің уже екінші күнім. Сол бұл 10-шы күнге жазасайық. То есть 10-шы күн. Так, міне кешегі залқалар, міне так, кеше бізде 14 август, 30 рубль біреу кетті, екіншісін минус кеткен кезде мен продажа жасап жүрдім, 14 рубль қайтарып берді, үшіншісінде мен тағы плюс кеттіктім, бүйтіп бізде 49 рубль прибыль болды. 49 рубль прибыль, енді мынау бізде 10-шы күнге есептеймін, то есть қазір мен былай айтқанда фонда 9 и сызықша 10 деп қоямын. И в принципе көреміз енді. Ал не істейміз, күтеміз, күтеміз, күтеміз.
жастар қазір біздің бағана тіккен 5 минуттық сделкамыз минусқа кететін сияқты. График төмен түсіп кетті. Былай айтқанда мини коррекция болды. Иә, минус болды. Бірақ еш нәрсе етпейді. Қазір коррекцияға түсіп қалдық, бірақ сол коррекция әлі де сделка, әлі де график жоғары кетіп жатыр. Соған байланысты мен екінші сделканы 50 рубльге тіктім. Былай айтқанда тренд восходящий, сол себепті қорықпай 50 рубльге тікті. Енді көреміз, қалай болады екен достар. Так, енді көреміз, екінші сделкамыз. 10-шы күннің екінші сделкасы, 50 рублей. Сонымен достар, бүгінгі күнімізді біз аяқтаймыз. Былай айтқанда, келесі жылдары кәдімгі терес компьютер реакция түсіп, былай сделканы тігіп, өзімді көрсетіп отыруға тырысамын. Себебі кейде менде эмоция болады. Мысалы, ана бана минус кірген кезде менде эмоция болды. Кішкене мұқтайтын кездерде болады. Соған байланысты реакция түсіретінде де ой болып тұр енді бай өзім жеке түрімді. Бірақ уақыт көп болады, сол секілді может қызықты моменттерін алып қалатын шығармын. Сонымен достар, егер видеоны аса лайк басамыз, комментарий жазамыз. Егер Алиэкспресте ставка тіктілеріңіз десе, ссылкасын астына қоямын. Через телефонды қарап отырсаңыздар телефон ссылкасын, компьютерге қарап отырсаңыздар компьютер ссылкасын қоямын. Бірақ екеуінің айырмашылығы жоқ сияқты, мен тек бағана тексеріп көрсем, по-любому сол айырмашылық. Соған байланысты достар, егер сұрақтарыңыз болса, тоже комментарий жазып отырыңыздар. Подписаться кнопкасын басып, жанындағы колокольчикті басыңыздар. Себебі мен видео шыққан кезде сіз сол видеоны бірінші көресіз. Бәріне сәттілік достар, бәріне удачи. Всем пока.